Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Күнгейде карантин кезінде полицейлерді көлікпен қағу жайттері жиілік бетті. Шымкентте қымбат көлік жүргізушісі блок бекетте тұрған тәртіп сақшысын қағып бетсе, Жетісайда удай мас азамат 3 бірдей полицейді соғып өткен. Шымкенттегі апат бақылау камерасына түсіп қалды. Lexus LX 570 көлігінің жүргізушісі көше қиылысында қозғалысты реттеп тұрған полицейді қағып, бірнеше метрге ұшырып жіберген. Тәртіп сақшысы қазір ауруханада, ал қамауға алынған жүргізуші 7 жылдан 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ал Жетісайдағы жайт тіптен жан шошытарлық. Тәртіп сақшылары себепсіз жүрген Мерседес көлігін тоқтатады. Құжаттарды талап ету кезінде көлік кенет орнынан қозғалып, алдындағы тұрған 2 полицейді жаншып, көліктің есігіне жабысқан 3-шісін сүйреп кеткен. Үшеуі де дін аман, ал жарты сағаттан кейін ұсталған қаскөйдің сау болмағаны анықталды. Ол жергілікті тұрғын және сараптаманың қорытындысы бойынша Мерседес автокөлігінің жүргізушісі орта дәрежеде мас халде болғаны анықталды және есірткі зат қолданғаны анықталды. Күдікті азамат қамауға алынды.